Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен ата заңына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға ант етемін. Бар болғаны осы 4-5 ақ сөйлемнен тұратын кішігірім мәтінді бүгін елдің елеулісі, халықтың қалаулысы деген депутаттарымыз ант беру рәсімінде дал-дұлын шығарып, қашағы жібердіңіздер ғой, құрметті депутаттар. Қазақстан халқына адал қызмет етуге Қазақстан Республикасының тутамаз, сен мені тутамазсың, жұлдыздар тутамаз. Тутастығы мен тәуелсіздігін Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға оның конституциясы. Депутаттарға халық тағдырын сеніп тапсыра ма, жоқ әліппені қайтадан өту керек пе, мен түсінбедім. Өйткені ант беру рәсімінде ант бұзып тұрсыздар ғой сіздер. Халыққа адал қызмет етемін дейсіздер, бірақ халықтың тілінде сөйлей алмай жатсыздар. Аяқ астынан сөз келіп қалса мен түсінемін. Аяқ астынан бір сөйле деп қалса сасып қалуы мүмкін адамның. Бірақ сіздерге ертең сағат осындайда, осындай жерде ант беру рәсімі өтеді деп айтатын мәтіндеріңізге дейін алдын ала берілді берілмеді емес. Ол ақымақ адамға да түсінікті. Сол 3-4 ақ сөйлемнен тұратын мәтінді мың-мың быдық-быдық демей халықтың көзіне қарап шын жүректен ант беруге болатын еді. Мына тірліктеріңіз үшін сіздер ұялу керексіздер. Қазақстан халқы адал қызмет етуге Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант беремін. Қайтадан айтып жіберіңіз, асықпайын. Асықпайын. Қазақстан халқына адал қызмет етуге өшірдің ба? Процветание дегенше 2 күн жаттады ғой. Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бақынуға, тұтастығы мен тәуелсіздігін айтуға. Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, дедім, не деген сөз? Депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Әлгі сөз қадыры, өз қадырыңа таратарлық курсымыз өткен кезде біз сахна мәдениетінің ішінде осы сахнаға шығу деген нәрсені студенттерге талдап түсіндіруге тырысқанбыз. Сонда сахнаға жүгіріп шығу, сахнадан жүгіріп кету бұл негізінде қорқып тұрған адамның психологиясынан туындайтын әрекет деп түсіндірген болатынбыз. Өйткені тез кетіп қалай, мына жерге мен лайық емеспін деген бір ойдан, қобалжудан пайда болады ғой. Жүгіріп шығудың зиян екенін мына видеодан көруге болады. Қазақстанға адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциялық және заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіне маған атқарған мәртебелі жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Елбасының даусын салсам, барлығы елең етіп қарайды деп ойладым екен. Жоқ, елбасының даусымен сөйлесем, басқалар менен ығат деп ойладым екен. Былай сөйлеген адамдар да болды. Халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен және заңдарына қатаң бағынуға депутаттар мен өзімнің жүктел... Да что ты, черт побери, такое несешь? На адал қызмет етуге Қазақстанның Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституция мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Сіздер қалай сөйлесеңіздер, әріптестеріңіз де сіздерді дәл солай құттықтайды. Жаңадан сайланған әріптестерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Қазақстан Республикасының халқының алдында
балашағам мен болашағымның алдында. Бұндай депутаттарға бұдан кейін дауыс бермеуге ант етем. Айтпақшы, мен осы жолға сіздерге дауыс берген жоқ.